Құрметті оқушылар, Біртұтас тәрбие бағдарламасы аясында осы аптаның дайык сөзі әділетте берік болсаң, аяғын таймайды. Бұл даналық сөз бізге әділ болудың адам өміріндегі маңызын ұғындырады. Әділдік тек заңға сүйену ғана емес, адалдық пен шындыққа негізделген өмір сүру жолы. Осы аптада әділеттің құндылығын тереңірек түсініп, оны өз істерімізде қолдануды мақсат етейік. Әділетті болу өз құқығымызды қорғау ғана емес, өзгелердің құқығын құрметтей білу болып келеді. Егер де әрқайсымыз әділетті бола білсек, біздің қоғамымыз да мықты әрі бейбіт болады. Әділетті болу үшін ақылды болу жеткіліксіз, жүректе мейірім болу керек. Әділдік тек заңда ғана емес, өмірімізде қажет ұстаным. Сабақта, отбасында, достар арасында әділ болсақ, біздің қарым-қатынасымыз әлде қайда жақсарады. Әділеттік адамгершіліктің негізі. Әділетті болу жақындарың мен достарыңның үмітін ақтау деген сөз. Бұл өмірде әділ жүріп тұру арқылы ғана үлкен жетістіктерге жетуге болады. Әділеттік бұл адамгершілік пен рухани тұрақтылықтың белгісі. Әділетті жолды ұстанған адам өз өмірінде сүрінбей өтіп, абыройын асқақтатады. Әділет ар мен намыстың туы. Егер әділдікті сақтай алсақ, кез келген қиындықтан сүрінбей өтеміз. Бұл адам болудың ең маңызды қасиеттерінің бірі. Назар аударыңыздар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні орындалады. Мемлекеттік гимн орындалған кезде орнымыздан тұрып, қозғалыс жасамай тыңдаймыз және оң қолымызды жүрек тұсына қоямыз. Алтын аспаны, алтынның даласы, ерліктің дастаны, еліме қаршы, ежелден ертеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, гүлім болып, егілімін, жырым болып, көргемін елім, туған жерім елім, Қазақстаным. Ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Аңсалған уақыттың мәңгілік осындай, біздің ел бақытты, біздің ел